Еліміздегі блок текеттер алынады. Фитнес орталықтар мен кинотеатрлардың да қашан ашылатыны белгілі болды. Қауіп сейілген жоқ. Теңіз кен орнындағы карантин мерзімі тағы ұзартылды. COVID-19 маса арқылы жұға ма? Ел жұртты мазалаған бұл сауалға тілшіміз жауап іздеп көрді. Виртуалды тонау тоқтамай тұр. Интернет алаяқтарды полицейлер неге ұстай алмай жүр? Жоқшылық жағадан алады. Пандемия кесірінен әлемдегі кедейлер саны 4 есе көбейеді. Армысыздар, тікелей эфирде басты жаңалықтар. Студияда Рустам Байдәулет. Жаздың алғашқы күнінен бастап еліміздегі барлық блок бекет алынады. Осылайша аймақтар арасындағы еркін көлік қозғалысы қайта жанданады. Ал 5-ші маусымнан бастап ел ішінде жолаушы тасымалдайтын автобустар жүре бастайды. Дәл сол сияқты ведомстволық комиссия қоғамдық көліктердің қызметіне қатысты жұмыс алгоритмін бекітеді. Автобустар сапарға шықпас бұрын толық дезинфекцияланады, ал көлікке бетперде киген жолаушылар ғана отырғызылады. Блок бекеттердің алынуы біз карантинге дейінгі жүріп тұру тәртібіне көшеміз дегенді білдірмейді. Жолаушылар санитарлық талаптарды сақтауы тиіс. Бұл әлеуметтік қашықтықты ұстану, бетперде кию мен жеке бас гигиенасы. Пойыз, автобус немесе жеке көлігімен келген жолаушылар карантинге жатқызылмайтынын ескерткім келеді. Аймақтар арасында еркін қозғалуға рұқсат беріледі. Сондай-ақ, еліміз Қытай, Оңтүстік Корея және Әзербайжанмен әуе қатынасын жандандыруды жоспарлап отыр. Дегенмен халықаралық бағыттағы алғашқы ұшақтың қашан әуеге көтерілетіні белгісіз. Алдағы уақытта Қазақстанның сыртқы істер және денсаулық сақтау министрліктері шетелдік әріптестермен әуе рейстерді ашу бойынша келіссөздер жүргізеді. Ал екінші кезеңде Түркия, Біріккен Араб Әмірліктері, Германия, Таиланд және Чехия бағыттары бойынша рейстерге рұқсат етіледі. Сондай-ақ, 1-ші маусымнан бастап фитнес және спа орталықтарының да қызметтері қайта жанданады. Ведомстволық комиссия шектеу шараларын жеңілдету аясында бірқатар саланың жұмысына рұқсат беру туралы шешім қабылдады. Дегенмен кәсіпкерлер санитарлық талаптарды қатаң сақтауға міндетті. Сауықтыру мекемелерімен қатар спорттық және мәдениет нысандарының да есіктері ашылады. Дегенмен олар бастапқы кезеңде көрерменсіз жұмыс істейді. Мектепке дейінгі мекемелер мен қосымша білім беру ұйымдарының жұмысына да рұқсат берілді. Басты талап бір топта 15 баладан артық болмау керек. Сондай-ақ, ғылыми зерттеу институттары мен ғылыми орталықтардың да жұмысы жанданады. Ал 15-ші маусымнан бастап кинотеатрлар ашылады. Мұнда да мекеме әкімшілігі көрермендердің қауіпсіздігіне тікелей жауапты болады. Алматыдағы мешіттер мен шіркеулер болса ертеңнен бастап ашылады. Бірақ күшейтілген санитарлық дезинфекциялық режим қатаң сақталуы шарт. Дей тұрғанмен ұжымдық дұға жасауға, 5 уақыт намаз бен жұма намазына тыйым салынады. Тек жеке 1,5 метр қашықтықта ғана намаз оқуға рұқсат етіледі. Бұл туралы мегаполистің бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшиннің қаулысында жазылған. Нұсқаулықтарға сәйкес мешіт қызметкерлерінің дене қызуы күн сайын тексеріліп, олар жұмыста маска киіп жүру керек. Келушілерге де сондай талап қойылған, және олар мешітте 20 минуттан артық кідіруге болмайды. Ал теңіз кен орнындағы карантин мерзімі 12-ші маусымға дейін ұзартылды. Бұл туралы облыстың бас санитарлық дәрігерінің қаулысында көрсетілген. Осыған байланысты мұнда көліктің кіріп шығуын шектеу шаралары әлі де сақталады. Кен орны аумағында персоналдардың сағат 21:00-ден ертеңгілік 5-ке дейінгі аралықта ғана жүруіне рұқсат берілген. Полиция қызметкерлері карантин ережесін назарда ұстау үшін видеокамера арқылы қабат аралық және бөлме аралық қозғалысты бақылайды. Осылайша теңіздегі карантин тағы 2 аптаға созылды. Бүгінде Атырау облысында коронавирусқа шалдыққандардың саны 980-ге жетті. Оның 88% теңізде тіркелген. Теңіз кенішіне кіріп шығу шектетілді. Тек аса қажетті мамандар мен азық түлік, медициналық препараттармен қамтамасыз етуші ұйымдардың өкілдері ғана өткізіледі. Сонымен қатар вақтылық мерзімі аяқталған жұмысшылар өз тұрғылықты мекен жайларына кетуіне рұқсат етіледі.
Бұл уақытта елімізде коронавирустан емделіп шыққандар саны 5000-нан асты. Бүгін аты жаман аурудан 111 адам айыққан. Ең көп Алматы қаласында 45 адам. Ал Нұр-Сұлтанда 17, Атырау облысында 15 адам жазылған. Өзге өңірлер бойынша көрсеткіш экранда көрсетулі. Сонымен қатар өткен тәулікте коронавирус індетін тағы 356 адам жұқтырғаны белгілі болды. Осылайша өсім 3,7% құрап, жалпы науқастар саны 9936-ға жетті. Аймақтар бойынша Алматы көш басында. Шаһарда 2462 адам ем қабылдап жатыр. Ал Нұр-Сұлтанда 1868 адам вирус жұқтырған. Үшінші орында Атырау облысы, онда 980 адам тіркелген. Ал коронавирус маса арқылы жұға ма? Карантиннен кейін жаппай кешкі серуендеуге шығатын қазақстандықтарды қазір осы сауал мазалайды. Ал шыбын шіркейдің қаншалықты қауіпті екенін әріптесім Қарлығаш Темірбайқызы зерттеп көрді. Жыл сайын жаз шыққанда көтерілетін өзекті мәселенің бірі маса. Бұл карантиннен кейін халық далаға енді шығуда. Десе де арасында COVID-19 жәндік арқылы жұғады екен деп үйде қамалып отырғандар да бар. Осыған қатысты биологтың сөзіне құлақ ассақ. Существуют вирусы, которые могут передаваться через укусы. Маса арқылы жұғатын вирустар бар, бірақ оның қатарына коронавирус жатпайды. Бұл арбовирустар тобына кіретін қансорғыштар. Аталмыш вирустар Қазақстанда да кездеседі. Сарапшы ондай вирустар батыс Қазақстанда тіркелгенін айтады, алайда адам өміріне қауіп төндірмейді. Сонымен масаның вирус жұқтыратын түрлеріне тоқталсақ, анафилес ұзындығы 2 сантиметр, суық Антарктидадан басқа әлемнің барлық жерінде мекендейді. Өз ішінде 440 түрлі болып бөлінеді. Екіншісі кулекс, бұл жәндіктің 1000-нан астам түрі бар, ұзындығы 4 миллиметрден 10 миллиметрге дейін барады, яғни ұсақ болып келеді. 2014 жыл келген кезде маса аз болатын өте, өткені, ал қазір жылдан жылға өте көп болып келатыр. Содан кешке далаға шығуға кішкене қорқасың, өткені өте қатты шығады. На окраинах, может быть, есть, но вот так в городе вроде мало. Маса көп. Қайдан байқадың? Шағып отыр. Біздің үй жақта бар. Мысалы, бір адам ауру адамды шақса, одан кейін сау адамға қонса, онда ауру жұғады деп ойлаймын. Бірақ алаңдауға негіз жоқ дейді мамандар, себебі коронавирус масаның сілекей бездеріне кіре алмайды екен. Даже если комар укусит больного человека. Тіпті COVID-19-мен сырқат науқасты маса шақса да жәндік екінші біреуге жұқтыра алмайды. Сондықтан қазақстандықтардың уайымдауына еш негіз жоқ. Ауру жұқтырмаса да масаның шаққаны жағымсыз әсер қалдыратыны рас, алайда оны улауға жыл сайын жергілікті әкімдіктен қыруар қаржы бөлінетіні анық. Сұрастырып көріп едік, масамен күреске кем дегенде бір облыс 500 миллион теңгеден астам ақша жұмсайтыны белгілі болды. Қырлаш Темірбайқызы, Виктор Джигирис, Садамекен бизнес арнасы. Жалғастырамыз. Алматы облысында шаруалар бақшаларындағы алмұрт және алма ағаштарын өртеуге мәжбір. Себебі ағаштар жаңадан пайда болған бактериялық инфекциямен ауырып, күйіп қалып жатыр. Бақшасы осы індетке шалдыққан шаруа Александр Дедовтың айтуынша, оның ағаштарының жапырақтары солып, қурап қалған. Енді осы ауру басқа ағаштарға жұқпас үшін қураған талдарды кесіп, өртеуге мәжбір. 14 жыл бойы осы кәсіппен айналысқан шаруа 1-2 жыл ішінде 15 миллион теңге пайдадан қағылған. Ал өңірдегі шенеуніктер аурудың шыққан енді ескеріп, ағаштарды емдеу мүмкін емес дейді. Олардың есебінше бүгінде Алматы облысында 900 гектарға жуық бақша бактериялық инфекцияға шалдыққан. Қазірге дейін 178 гектарда өсіп тұрған ағаштар жойылыпты. Биыл бізге бақшадағы ағаштарға шашу үшін тегін гербицид береміз деген. Кейін келіп бақшадан зиянкес көбелек табылса ғана тегін береміз деп ақыры ештеңе берген жоқ. 9-шы сәуірде номер 118-ші бұйрығымен ауыл шаруашылық министрінің жеке және заңды тұлғаларға жеміс дақылдарын бактериалдық күйігін жұқтырған жойылған жеміс жидек дақылдарын отырғызу мен өсіру шығындарын өтеу қағидаларын бекіту туралы бұйрық шықты. Осы ереже бойынша республикадан ақша бөлініп, қопарылған ағашқа не төленеді, ақша төленеді. Ол енді өзі саналады, қанша әлі саналған жоқ, ол шығынын өтеледі. Ал шегіртке үйірмен күреске бейіл республикалық бюджеттен 1 миллиард тенге жұмсалмақ. Сонда яқы бір қатар жергілікті әкімдіктер 555 миллион тенгеден бөлуге міндеттеме алған. Әрине азақша емес, бірақ агроөнеркәсіптік кешендегі мемлекеттік инспекция комитетінің төрағасы Марс Алмабектің айтуынша,
Бұл керек қаражат. Себебі мамандар GPS навигациямен 40 миллион гектар жерді тінтіп шығыпты. Нәтижесінде дәнді дақылды алқаптың шамамен 554 мың гектарын зиянкестер басып алғаны байқалған. Қазір шегіртке залал келтіреді деген аймаққа Батыс Қазақстан, Ақтөбе және Шығыс Қазақстан облыстары ілінген. Әсіресе Марокко деп аталатын түрі өте қауіпті. Жәндіктің сабақты, масақты өсімдіктігімен бәрін түбімен қоса жайпайтын жаман әдеті бар. Дегенмен қорғану іс-шаралары 10 сәуірде басталған. Көршілес елдермен де бірлесіп күрес жүргізу келісімі жасалуда. Республика фитосанитарлық диагностика және болжамдар әдістемелік орталығы мекеменің болжамына сәйкес 2020 жылы 554 мың гектарды алаңында үйірлі шегіртке, соның ішінде итальяндық брус 295 мың гектар, азиялық шегіртке 164 мың гектар және мароккалық шегіртке 93 мың гектарда алаңында таралуы күтілуде. Бұдан басқа саяқ шегірткенің таралуы 266 мың гектар алаңында болжанып отыр. Үйірлі шегірткемен күрес шара республика бюджеттен 1 миллиард теңге бөлініп отыр. Мемлекет басшысы Ақмола облысындағы көктемгі егіс жұмыстарымен танысты. Сапар барысында президентке агросектордағы қолданылатын соңғы технологиялар таныстырылды. Атап айтсақ, өнімді арттыруға бейімделген жер өңдеу құрылғыларымен аймақтағы ғылыми өндірістік орталықтың элиталық тұқымы жайлы мәлімет берілді. Облыс әкімі Ермек Маржықбаев алдағы жоспарымен бөлісіп, елорда тұрғындарын азық-түлікпен қамтамасыз ету жұмыстары туралы баяндады. Қасым Жомарт Тоқаев өз кезегінде мемлекет тарапынан барлық қолдау көрсетілгенін алға тартып, жер телімдерін тиімді пайдаланудың маңыздылығын атап өтті. Үкімет пен министрлік барынша қолдау көрсетіп отыр деп есептеймін. Басқа мемлекеттерге қарағанда ауыл шаруашылығы саласындағы отандық тауар өндірушілерге үлкен көмек берілуде. Тек оны тиімді пайдалану үшін жұмыс істеу керек. Түркістан облысындағы ауыл шаруашылық техникасының 83% тозған. Көлік паркін жаңарту мақсатында өзбекстандық компания өңірдегі индустриалды аймақта зауыт ашатын болды. Жоба құны 12 миллион доллар. Өндіріс іске қосылғанда 100-ге жуық жұмыс орны ашылып, инвесторлар кең қолданысқа ие ауыл шаруашылығы техникаларын шығарады. Олардың қатарында әмбебап жер жырту мен мақта шаруашылығына арналған тракторлар, соқа және басқа да жабдық түрлерін құрастыру көзделген. Біздің компания қазақстандық мамандарды оқыту мен біліктілігін арттыруды және техникалық персонал үшін тәжірибелік тренингтер жүргізді өз мойнына алып отыр. Ал отандық Орбис Қазақстан компаниясы Қазақстан Республикасының аумағында ауыл шаруашылығы техникасын сату үшін дилерлік және сервистік желіні дамытатын болады. Зауыт акцияларының негізгі пакетінде осы қазақстандық серіктес компаниясында қалдырып отырмыз. Енді экспортқа кедергі болмайды. Ауыл шаруашылығы министрлігі осындай мәлімдеме жасап, Қазақстаннан сыртқа шығарылатын тауарға берілетін фитосанитарлық сертификаттың мерзімін қысқартып отыр. Бұл әсіресе тез бұзылатын азық-түлік өнімдеріне тікелей қатысты. Оны министрлік өтініш берілген күні қалуға мүмкіндік жасамақ. Қазір құжат әділет министрлігінің соңғы пысықтауына өткізілген. Таяу уақытта қаулы ресми порталға жариялануы тиіс. Сондай ақ өтінішті демалыс күндерде жолдауға болады. 20 мамырда рұқсаттың жылдан берілмеуінің кесірінен Шымкент маңында сәбіз бен пияз тиелген 40 жүк көліктің 2 тәулікте тұрып қалғаны бар. Шаруалар онда көкөністің бұзылып кеткенін айтып, үкіметке шағымданған. Жалғастырамыз. Полиция қызметкерлері таңнан қара кешке дейін интернетте отырады. Себебі ғаламторда алаяқтардың арбауына түскендер саны күрт артқан. Айласын асырып, елден ақша жымқырғандардың көпшілігі Уфа қаласында тіркелген. Бір қызығы, олардың халықты уысына түсіру әдістері де кеңейіп келеді. Құзырлы орган қызметкерлері солардың бір қатарын атап өтті. Толығырақ әріптесім Арай Сүгірбайдың материалында. Интернетті пайдаланушылардың қатары көбейген соң алаяқтар да онлайн ұрлыққа көшкен. Соңғы 4 айда аферистердің уысына түскен елордалықтар 2 миллиард 864 миллион теңгесін жоғалтқан. Бүгінде ұрылардың кеңінен таралған әдісі ол пәтерді жалға беру. Үйді жалдаушыларға кілтті осы жерден аласыз деп ақшасын алдын ала сұратады. Артынша сайттағы хабарламаны өшіріп, ізім ғайым жоғалады. Өзге бір жолы банк атынан хабарласып, пысықайлардың құйтырқы әрекеттеріне алданып қалмаңыз деп ескертіп, SMS арқылы келетін
кодты сұратады. Дәл осындай арбауға түскен ел азаматы бірақ күнде 30 миллион теңгесінен айырылған. Мамандар әлеуметтік желіде бренд телефондарды арзан бағаға саудалайтындардан да абай болуға шақырады. Недобросовестные пользователи сети... Арам пиғылды желі қолданушылары OLX, колеса, крыша тағы да сол сияқты жерлерге сақ тек дүниелерден бастап түрлі тауарлар мен қызмет түрін ұсыну арқылы көпті алдап соғуда. Алайда интернеттегі қылмысын 65%-ды бізде ашылмай қалады. Себебі алаяқтар хабарламаларын бірден өшіріп отырады. Әрине біз халыққа көмектесуіміз керек, бірақ болары болып бояу сіңген соң қиын. Осылардың алдын алу үшін қазір таңнан кешке дейін интернетке байланып хабарландыруларды бақылау отырамыз. Арбау әдістері кеңейіп, тіпті шоттағы ақшаның қайда кеткенін білмей жатқандар көп. Дәл осындай жағдай Орал қаласының тұрғыны Эльмираның басынан өткен. Бойжеткен қаннен қаперсіз интернет арқылы киім-кешекке тапсырыс беріп жүрген. Қараса, карточкасындағы ақша бірте-бірте азая бастаған. Жалпы елімізде алаяқтықтың 80% осы онлайн саудадан болып отыр. Ғаламтор дүкеніне электронды төлем жасағаннан кейін бірнеше мәрте менің шотымнан ақша ұрлана бастады. Содан кейін банк бөлімшесіне жолыққанымда ол жердегі мамандар бесіде отырған хакерлердің менің шотыма бірнеше рет қол сұққандығын анықтап берді. Дергесінде шотымды жойып басқа карта ашқан болатынмын. Алайда осы интернет иірімін игергендерді қылмыстық жауапкершілікке тарту мүмкін болмай келеді. Олар әлемнің кез келген жерінен виртуалды тіркелгендіктен заңды мекенжайларын анықтау қиын. Бүгінде белгілісі азаматтарды алдап ақша алып отырғандардың басым көпшілігі Уфа қаласында тіркелген. Это преступление не имеет территории. Бұл қылмыс түрінде шекара жоқ. Артында кімнің тұрғаны белгісіз. Мұның бәрі әлеуметтік желіде болып жатыр. Сондықтан интернетті немесе қандай да бір қызмет түрін пайдаланғанда сауатты, сосын абай болуға шақырамыз. Көбіне Үндістан, АҚШ, Швейцария және ТМД елдеріндегі әккілер арам пиғылдарын жүзеге асыруда. Ал қаржылық пирамидадан көресінді көріп, енді құзырлы органдарды жағалайтындардың қатары көбеймесе азаймайтын түрі бар. Себебі енді пирамидашылар интернет арқылы жұмыс істеуге көшкен. Сайтта өзге бір қызмет түрін ұсыну арқылы аңғал азаматтардан миллиондап ақша жымқырып отыр. Сондықтан жеңіл жолмен ақша табуға әуес болмаңыздар және алаяқтардан алшақ жүріңіздер деп ескертеді мамандар. Арай Сүгірбай, Бағланбек Айтаров, Атамекен, Бизнес арнасы. Ал офшорға кеткен ақшаны қайтару арқылы экономиканы жандандырып, әлеуметтік мәселелерді шешуге болады. Отандық сарапшылар осылай дейді. Олардың айтуынша, қаржыны қайтарудың екі жолы бар. Біріншісі, заңсыз ақша жымқырып, офшорға жібергендерге қысым көрсету болса, екіншісі, Астана халықаралық қаржы орталығы арқылы заңдастыруға мүмкіндік беру. Осылайша ел экономикасын қаржыландыру. Тәуелсіздік жылдары елімізден 200-300 миллиард доллар офшорға шығарылды. Оны қайтару үшін саяси күш керек. Өйткені офшорға кеткен ақшаның көп бөлігінің басында биліктің төңірегінде жүрген адамдар тұр. Сондықтан біздің елде офшорға кеткен ақшаның заңдылығы тексерілмейді. Егер билік күштесе ғана, бұл мәселе шешілуі мүмкін. Халықаралық қаржы институттарында жұмылдыруға болады. Сонда жартысын қайтаруымыз мүмкін. Тым болмағанда, ондаған миллиард долларды қайтарсақ та жаман болмас еді. Бұл қаражат саяси, экономикалық және әлеуметтік мәселелерді шешуге болады. Астана халықаралық қаржы орталығын құрудағы мақсаттардың бірі жұмсақ құқықтық жүйе арқылы кәсіпкерлерге офшордан ақшасын елге әкелуге мүмкіндік жасау болатын. Ел билігі офшордағы ақшаны заңдастыруға кепілдік бере отырып, кәсіпкерлерді еліміздің экономикасын қаржыландыруға шақырған. Сарапшылардың сөзінше бұл жоспар іске аспады. Из Великобритании, из других офшорных зон, таких как... Әубастана Астана қаржы орталығы арқылы ақша тарту көзделген, кәсіпкерлерге кепілдік береді делінген. Олардың өзге офшорлық аймақтағы ақшалары елге қайтат деген дәме бар еді. Тек отандық бизнесмендер ғана емес, көршілесі Ресей мен Өзбекстанның бай манаптары бізге ақша құят деген жоспар болған. Алайда Астана халықаралық қаржы орталығындағы уәделі салықтық жеңілдіктер берілген жоқ. Қазақстанның жалпы сыртқы қарызы 156 миллиард 802 миллион долларға жетті. Бұл ұлттық банктің ресми ақпараты. Салыстырмалы түрде айтатын болсам, өткен жылы борыш мөлшері 158 миллиард 800 миллион доллар болған. Яғни шетелдерден алынған алашақ шамамен 1,3%-ға азайған.
Тейк-профи халқаралық биржалық порталда жарияланған ақпаратқа қарасақ, Қазақстанның мемлекеттік қарызы жалпы ішкі өнімнің 25.5%-на тең. Яғни 18.179 миллиард доллар. Теңгемен айтқанда 17.700 миллиард. 65 елдің ішінде 45-ші орындамыз. Ал пандемияның кесірінен биыл әлемдегі 13 миллион 700 мың адам аштықтың азабын тартады. Себебі жұмыссыздар қатары көбейіп барады, экономикалық жағдай нашарлайды. Азық түлік тапшы, сондықтан жыл соңына дейін аш құрсақ болатындар қатары 4 есе артады. Әсіресе босқыны көп Латын Америкасы елдеріндегі жағдай қиындай түседі. Індеттің екінші толқыны басталса, мектепке барып, тегін тамақ ішіп жүрген балалар да аш жалаңаштардың қатарын көбейте түседі. Unless we act now. Соңғы 10 жылдықта қол жеткізген технологиялық және ғылыми жетістіктерге қарамастан адамзат вирустың кесірінен үлкен дағдарысқа ұшырады. Күллі әлем елдерінің жетекшілерін ауызбіршілік танытып осы мәселені еңсеруге шақырамын. Мақтарал ауданында тасқын судан зардап шеккен Өргебас ауылында алғашқы баспаналардың құрылысы басталды. Аумағын толықтай топан су басқан ауылда бір үйдің қабырғасы қаланып, үш баспананың іргетасын құйылды. Жергілікті биліктің мәліметінше 189 түтін тұратын елді мекенде 138 үй иесіне үкіметтен бөлінген 17 миллион теңгенің 50% ақшасы берілген. Яғни бұл отбасылар көмек ретінде берілген 8,5 миллион теңгені қолдарына алған. Дәл қазіргі уақытта мұнда 162 үйді бұзу және 45 баспананың іргетасын құю жұмыстарына дайындық жүргізілуде. Бұдан бөлек ауылда күл қоқыстарды тазарту мен үй бұзу және аула тазалау сынды жұмыстар әлі де жалғасып жатыр. Оған 175 адам мен 6 арнай техника жұмылдырылған. Айта кетейік, Мақтаралда су басқан 5 елді мекеннің 3 ауылы аудан орталығы Мырзакентте салынып жатқан жаңа баспаналарға көшірілетін болып шешілді. Ал Өргебас пен Фирдауси елді мекенінің тұрғындары өз ауылдарында қалатынын айтып, үкіметтен тұрғын үй салуға қаражат сұраған болатын. Осыдан кейін мұндағы әрбір отбасыға баспана салу үшін 17 миллион теңгеден берілуде. 7 адамнан құрылған бригада жұмысын жасап жатыр. Көрші ауылдан алып кеп жұмысын атқарып жатыр. Қаражат қазірше бізге бөлінгені 8,5 миллион. Осыны алды, Құдайға шүкір, қолымызға тиді ақшамыз. Материал алып жатырып, жұмысымызды бастап жатырмыз. Аяла Қоры мақтаралдық оқушыларға сөмке, киім-кешек пен оқу жабдықтарын сыйға тартты. 15 миллион теңгеге алынған сыйлықтарды оқушыларға қор президенті Айдан Сүлейменованың өзі тарту етті. Салтанатты жиынға вайнерлер қатысып, апаттан зардап шеккен жеткіншектердің көңілін көтеруге тырысты. Шараға біздің әріптестер де қатысып айтқан еді. Келесі бейнематериалға назар аударайық. Мақтарал ауданындағы апаттан зардап шеккен 6 мектептің оқушылары үшін биылғы жазғы демалыс тосын сыймен басталды. Қазір олар Қапшағай қаласындағы Балдаурен республикалық оқу сауықтыру орталығында демалып жатыр. Жазғы лагерге келген 5 пен 9-шы сынып оқушыларына Аяла Қоры оқу жабдықтарын, киім-кешек пен аяқ киім жиынтығын сыйға тартты. Мұндай сыйға 251 бала ие болды. Сондай-ақ танымал Джокесіз командасының вайнерлері балаларға қолдау көрсетуге келген. Олар лагерде шығармашылық кездесу мен селфи фотосессия өткізді. Балалар келмес бұрын барлық жоспарлар жасалды, дайын болды. Педагог психологтарымыз, білім кешені, жастар педагогикалық тобы бізде белсенді жұмыстар жасап жатыр. Балалар өте бақытты, өте қуанышты. Қазіргі таңда үйлеріне қайтқысы келмейді. Дегенмен де 15 күндері міне бітуге аз қалды. Одан кейін келесі 15 күнде тағы да біз 250 баланы күтеміз. Аяла Қоры сыйлаған жиынтықта шолақ шалбарлар, жазғы жейделер, аяқ киім, бас киімдер, жембір тіпті шұлықта бар. Мұның бәрі жолға арналған ыңғайлы сөмкеге салынған. Одан бөлек 55 түрлі оқу жабдықтары мен ұялы телефон қуаттайтын құрылғы және су құятын жеке бөтелке бар. Баланың бәрі бірдей, сондықтан мен апаттан зардап шеккен балаларға көмектесуге шешім қабылдадым. Біз оларға рюкзактар, киім-кешек береміз. Бүгін біз оларға әйгілі вайнерлер Джоукесес тобын шақырдық. Вайнерлер балаларға қуанышты көңіл күй сыйлады. Мен бұл балалардың өмірінде тек жақсы адамдар кездессе екен деп тілеймін. Мақтаралдық оқушылар Балдаурен оқу сауықтыру орталығында 2 аптадан бері демалып жатыр. Олар үшін жайлы бөлмелер дайындалған. Күніне 5 рет тамақтанады. Сонымен қатар денсаулықтарын қалпына келтіретін ем-дом алуда. Одан бөлек теннис, садақ ату секілді үйірмелерге қатысып, фитнес-залда спортпен шұғылданады. Ең бастысы жеткіншектерді күйзелістен шығару үшін психологиялық көмек көрсетілуде. Ол үшін білікті психологтар шақырылған. Жәния Әбдібек, Данияр Мүптекеев, Атамекен, Бизнес арнасы, Алматы облысынан.
Хабарымыздың соңында ауарай болжамы. Еліміздің барлық аймақтарында бірнеше күн қатарынан сақталып тұрған аптапыстық Скандинавия түбегінен жылжыған антициклонның әсерінен басылады. Қазгидромет осындай болжам жасады. Ал жаздың басында ауа температурасының жоғарылауы күтілуде. Оңтүстікте ыстық және құрғақ ауарай сақталады. Кей жерлерде жел күшейіп, шаңды дауыл соғуы мүмкін. Ал еліміздің оңтүстік өңірінде күн күркіреп, өткінші жаңбыр жауады. Құрметті көрермен, бүгінгі күннің басты жаңалықтары осындай болды. Келесі кездескенше, бай дәулетті болайық.